Мен, Әлібекова Әйгерім, дарынды балаларға арналған Жамбыл атындағы облыстық мамандандырылған мектеп гимназия интернатының 74-ші түлегімін. Есімі алты алашқа белгілі ұлы ұстаз Қанипа Омарғалиқызы Бітібаева білім берген алтын ұяда оқығанымды мақтан тұтамын. Бір ғасыр ұлтқа қызмет қылған мектебіме биыл 100 жыл толып отыр. Жамбыл гимназиясында оқыған әрбір шәкірт бақытты, өйткені ұстаздар мен тәрбиешілер тарапынан оқушылардың білімін арттыруда, қабілетін анықтауда үлкен қолдау көрсетіледі. 11 сыныпта оқып жүргенімде жыл сайынғы дәстүрге айналған Қанипа Омарғалиқызы Бітібаева атындағы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен олимпиадаға қатысып, грант иегері атандым. Қазіргі таңда Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің филология факультетінде білім алып жатырмын. Осы жылы әр сабағында ақ жаңбыр болып жауатын, шәкірттеріне Абай мен Мұхтарды дәріптеп өткен ұлы ұстаз Қанипа Омарғалиқызы Бітібаеваның туғанына 75 жыл толып отыр. Хан апамыз салып кеткен дара жолды жалғастырғым келеді. Ана тіліміз үшін, болашақ еліміз үшін үлес қосу менің азаматтық борышым деп.